Уже завтра на 31-м канале стартует второй сезон общественно-политического ток-шоу «Неге». Ровно в 22:00 ведущий проекта Ерганат Кобжасар обсудит с гостями студии, пожалуй, самую спорную тему этой недели – марш феминисток в Алматы. Программа будет идти с субтитрами на русском языке. Феминизм казак коғамына қауіпті ме? ЛГБТ өкілі. Өте қайырымды адам. ЛГБТ-ға мен ашық айтам, мен қарсымын. Алла Тағала адамның хауанын жаратты да, үшінші нәрсе жаратқан жоқ. Алла Тағала мен тікелей қатынаста телефон. Жоқ, қатынас емес. Жас өспірімдердің әке-шешесінің қарғысына қаласыз. Ол тікелей адамның құқығын бұзу. Керісінше, әйелдің құқығы өте қатты көтеріліп кеткен біздің қоғамда. Қазақ қызы еркін тәрбиелену керек. Жарнамалап жатқан нәрселеріңіздің барлығы отбасы институтының тамырына балта шабатын нәрселер. Біздің мемлекетте әйел басшы болғанға мен қарсымын. Неге? Әр сенбі 22:00-де.